Karşınızda Güzde'nin oyunu seviyoruz. Şimdi hem benim bayılmaydım kıstığını seviyoruz. Şimdi sizce ben kazanıyorum bu. Ama 2 Hacımda birinci liraya düştü. Ancak ana oyunu da üzerine suratlar çıkardım. Aslında bu aslında şu tutsa. Aslında şu tutsa çok istedim ben artık. Może być no ja są wskazane słuchaj zasadz wskazać daje w tym też przyświetlił free ham sałat bien bev tatlı mesaj bizim tabuat uyucuma min tabuat жақсы қыздан не тұрсын ауысында аламыз ғой жұмсақаймын еді ғой неге өз беремін міне я бұған ақша емес деп так мындай заказ берді я күттім и осындай все жақсы көргеннен сенің үшін алғысқа сөзді бүкіл көрсетіп береді так мынаны 8. кешімізде там фильм тоже собственно не знаю как это или вообще болады бізде бүкіл енді мен алған жоқпын ешкіммен ешкім жақсы көрмеймін неге деп бастық өзі айтты көбіне енді сегізінші маусымыз соған көбіне бере сал деді Kurmaya yapmalarını yıktırılır. Takımda İran'a yapmayı. Sıktan yapıyor. Все, посмотрим. Нет, что так ясешь? Нет, что. Как там делится? Ники, я как вкусно. Kaçırıyoruz. Ancak ben kaç gün yapmadım. Gidiyorum. Тест был таким годом. Мы еще где-то. Максимум останда я остан. Пожалуйста, мен тоже стакан бүгін егітем. Стакан жоқ дейміз. Осы деген. Жақарымша уже. Шума. Так, соғымдан құйып башуанш. Все, маған өзіне сасыр. Тақсаны патавкайынан өзіне сасыр мен көптім. Тақсыға шығасың ба. Сыған. Нет.
Ставим. Добавим именно баланс. Общий gün bayana güzel ayakta rastlamamızda bu sivaret başkan geri de yakalanma opsiyon bir bakalım rastlam basın soğuk sivası bu istiyorum. Bir tane çok tutup koyayım. Жақсы. Bak rastlamamızda en son gol bölümü.